Ақтөбе облысында кәмелеттік жасқа толмаған балаларды зорлаған 37 жасар азамат сотталды. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының ресми өкілі Оксана Петерс мәлімдеді. Іс материалдарына сүйенсек, әйелі жұмысқа кетіп, балалармен үйде жалғыз қалған қылмыскер 10 жастағы өгей ұлы мен 6 жасар туған қызына жыныстық зорлық көрсеткен, сөйтіп сотталушы бүлдіршіндердің денсаулығы мен психикасына зақым келтірген. Сонымен қатар сот сараптамасы барысында сотталушының балаларды ұрып соққандығы да белгілі болды. Мұндай қылмысқа сотталушы алкогольдік ішімдік ішкеннен кейін барған. Сот үкімі бойынша қылмыскер 18 жылға бас бостандығынан айыруға сотталды. Жазасын өтеу барысында ол сондай-ақ алкогольдік тәуелділіктен мәжбүрлі түрде емделетін болады.